Уақытпен санаспай қызмет ететін электр мамандары қай кезде де қажет. Өңіріміздегі энергетика саласының өркендеуіне елеулі үлесін қосқан азаматтардың бірі – Сейсенбаев Талғат Жанабайұлы. Қалтқысыз қызметінің арқасында шеберлік шыңына көтерілген ол қазір жас мамандардан да көмегін аямайды. Мен энергия жүйесінде осы 89 жылдан бастап қызмет етемін. Электромонтердан бастап жұмыс істеп бастадық Қандыағаш қаласынан. Осы салада мастер болдым, содан кейін начальник службы болып, осы подстанция, қосалқы подстанцияның бастығы болып қызмет етемін. Біздің осы облыс бойынша құрылғылардың қызметін жақсарту, оны монтаждау және оны жұмысқа қосумен айналысамыз. Бізде энергосистемада релейная служба, служба механизации, служба связи бар. Осы 33 жылдың ішінде осы халыққа қызмет етіп, әрқашанда осы халықтың энергия көзімен жабдықтауға қызмет етеміз және де алдағы уақытта да осы қызметтерімізді жалғастыра береміз деп ойлаймын.